Қазақтың арулары сұлулығымен талай жұрттың таңдайын қақтырған. Бұл жолы Сабина Алтынбекова есімді отандасымыз миллиардтан аса халқы бар қытайлықтардың жүрегін жаулады. Ол волейболдан Қазақстан жасөспірімдер құрамасының ойыншысы. Бүгінде қытайлықтар оны ең сұлу волейболшы деп танып отыр. Соңғы 2-3 күн ішінде Қытайдың бұқаралық ақпарат құралдары ең әдемі волейболшы қыз туралы жарыса жазуда. 17 жастағы қандасымыз Сабина Алтынбекованың аты миллиардқа танылды десек болады. Бүгінде Тайваньдағы Азия чемпионатында бақ сынаушы Қазақстан құрамасының ойын тамашалауға арнайы келушілер көп, себебі онда Сабина ойнайды. Сіздер волейболды тамашалағанды онша ұнатпайтын шығарсыздар. Бірақ сұлу волейболшы қыздарды көруге асық екеніңізді білемін. Ендеше алдарыңызда ең сұлу, сымбатты құрама Қазақстан құрамасы. Қытайдың ең көп қаралатын сайттарын ақтарсаңыз, бас бетінде Сабинаның бейнесін табасыз. Бәрінде көркем келбеті мен сымбатты тұлғасы сипатталған. Қалың жұрт қазақ қызына сан мақтаулар айтып, ғашықтық сезімдерін жеткізіп жатыр. Сабинаның Инстаграм әлеуметтік желісіндегі оқырмандары 3 күн ішінде 300 адамнан 150 мың адамға дейін жеткен. Бұл біздің еліміздегі эстрада жұлдыздарынан әлдеқайда жоғары көрсеткіш. Мен өз-өзіме сенер емеспін. Түсім секілді. Осындай қолдау көрсетіп жатқан тайвандықтарға, қытайлықтарға алғысым шексіз. Қытайлар Сабинаның тек көркін емес, сымбатты мүсініне де қызығады. Оның бойы 1 метр 80 сантиметр болса, аяғының ұзындығы 1,20 екен. Енді сол әдемі бейнесіне жарасымды етіп алтыннан алқа тағып жүрсе жарар еді. Дәурен Бауыржанұлы, Мұратбек Алмасхан, Бейжіңнен.